Қазір Қазақстан тәуелсіз зайырлы ел. Осы егемен ел атану жолында сан сынақтан өткен жұртпыз. Әрге барамай-ақ 20-шы ғасыр зобалаңына көз жүгіртсең, сай сүйегің сырқырайды. Талай асылымыздың тағдырын қиып, жазықсыз жандарды баудай сұлатқан саяси нәубетке тәуелсіздік тұсында әділ баға берілді ме? Ақтаңдақ жылдар хақында нені ұмыттық? Ұрпақ алдындағы ұлы міндеттер қандай? Өңір ғалымдары ғылыми танымдық конференциясында салмақты сауалдарға жауап іздеді. Ресми деректерге сүйенсек, 2-ші дүниежүзілік соғысқа біздің елден 1 миллион 400 мың адам аттанған. Соның 600 мыңы қан майданда опат болды. Бұл сұрапыл соғыс салалы. Ал бейбіт күндегі саяси нәубеттің кесірі мұнан бірнеше есе үлкен. Тоталитарлық саясат салқынынан 4 миллионнан астам қазақ жұрты қынадай қырылды. 100 мыңға жуық ұлт қаймақтары қуғынға ұшырап, дені ату жазасына кесілген. Бағамдасақ, жер бетінде бірер жылдың бедерінде мұндай зобалаңды өткерген ұлт некен саяқ? Қынжылтарлық Қазақ халқының басына осынша қасірет болды үйілсе де, әлі толыққанды тарихи баға беріле қойған жоқ. Жалпы большевиктік биліктің бастапқы 30 жылында халықтың бастан кешкен тауқыметі орасан зор болды. Атап айтар болсақ, 1921-1925 жылдардағы партиялық тазарту науқаны, 20-21 жылдардағы ашаршылық пен 32 жылғы жаппай ашаршылық тауқыметі, 29-32 жылдар аралығындағы бүкіл халықтық наразылық толқулар, 37-38 жылдардағы зұлмат, 20-ші жылдардағы космополиттік көзқарастары үшін қудалау саясаты. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы қарсаңында президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен саяси қуғын сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссия құрылды. Саяси қуғын сүргін мен аштық салдарынан қазақ халқының саны 40%-ға дейін кемеді. Бұл ұлт ретінде сақталып қалуымызға соғылған сын сағат еді. Дегенмен түрлі теперіштен бой сауғалап бүгінге жеттік. Бірақ солақай саясаттың жанға салған жарасы әлі жазыла қойған жоқ. Оның кесірін қазіргі келеңсіз көп әдетімізден байқауға болады. Философия ғылымдарының докторы Баймырза Қожамберлиевтің айтуынша, ана тілге өгей қарау, жағымпаздық пен жемқорлық, елісіне жүрдім қарау мен сатқындық секілді көріністер зұлмат кезеңінің ұшығы. Шындығына келгенде осы саяси репрессия кезінде біздің қазақтың алтын қаймағы кетті. Зиялыларымыздың алтын қаймағы кетті. Жүздеген мың адам атылған екен. Біз оларды ақтап жатырмыз. Оларға, олардың жаңағы есімдерін жарыққа шығарып жатырмыз. Біз рухани құндылықтарымызды қайтадан неке қарап жатырмыз. Бірақ бұл да әлі де неке. Бұл жеткіліксіз. Яғни бұл дәуірде, бұл кезеңде біз емес, біздің ұрпақтарымыз, жас ұрпақ ұмытпау керек. Түлкінің қызылдығы өзіне сор, қазақ жұртының ұлан ғайыр атырабы, дегдар болмысы, өзгелерден көрі еркіндікке көбірек қол созуы алып жүйені жасаушыларға жақпады. Сондықтан қынадай қыру саясаты көзделген. Ғылыми танымдық конференцияда өңір ғалымдары тарихи ақтаңдақ кезеңнің ақиқаты әлі де зерттеп зерделенуі керектігін жеткізді. Союз мясопродукт атты ет дайындау конторасының деректерінде 29-33 жылдары РСФСР аймағына Қазақстаннан 15 миллион қойдың еті жіберілгенін көрсетті. Өзі аштан қырылып жатқан қазақ аузынан жырылған мал Ресейдің солтүстік Кавказ, Сібір, орталық және Еуропалық бөліктерінде қалаларында асыраған. Сол жылдары егіншілікпен айналыспайтын қазақтың ұрасынан қамбасынан күштеп тартып алған 14 миллион тонна астық қазынаға валюта түсіру мақсатында шетелге сатылған. Нәубет жылдар шежіресі сан тараулы. Бүгінде біз саяси қуғын сүргін кезеңімен ашаршылық жылдарын бірге долбарлаймыз. Ақиқатында әрбірін жеке дара қарастыруға жет. Жиында тарихшы ғалымдар осындай ұсыныс білдіріп, зерттеу еңбектерін ұсынды. Елжас Әбділда, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.